Ассалаумағалейкум. Бүгін елордада Ұлы дала гуманитарлық ғылымдар форумы басталды. Шын мәнінде қазақ даласы Еуразия кеңістігін мекендеген халықтардың мың жылдық байланыстарының шежірелік куәсі. Батыс пен шығыс өркениеттерін тоғыстырған тоғыз жолдың торабы. Оның бай мәдени мұрасы бүкіл адамзаттың ортақ игілігі. Бұл форум сондықтан құрлықтарды шекарасыз жалғаған ғылыми интеграцияға үлкен серпін береді деп сенеміз. Бұл бүгінгі басты тақырып. Қонағым ақш Мичиган университетінің профессоры, түркітанушы ғалым Тимур Қожаоғлы. Қош келдіңіз. Қош болдық, рахмет. Профессор мырза, халықаралық түркі академиясы ұйытқы болған бұл форумға мұхитасып сонау Америкадан келіп отырсыз. Енді қазір түрлі жиын жиналыстар қаптаған бұл заманда бұл гуманитарлық ғылымдар форумының маңызы, салмағы қаншалықты деп ойлайсыз? Бұл қазір екінші рет қатынасып тұрыпман. Өткен жылы әм бұл форумда болдым. Бұл дүниеде жер жүзінің түрлі бұршақларыдан, ілми университетлерден, ілми орталықлардан көп ғалим қатынасты. Ве олар бұл орталық Азияның бұл жаһан интеграциясыдаки тұтқан орнының маңызыны жақсы жаратып берділәр. Оларның айтқан сөздеріне ешіттік. Фақат бұл келішімді есіттім. Бұл янады көпірақ кісілер келісті. Россия Федерациясыдан 90-ға жақын кісі келген түрлі республикалардан. Татарлар бар, башқалар бар. Кейін Түркиядан, Қытайдан, Монголиядан, Европадан, қазір бір ғана Мишиган штат университетінен екі ғалым келдік. Мен кейін Норман Грэхэм деген америкалық хәм бірге. Бұл Норман білен мен Мишиган университетінің Европа, Россия ve Евразия орталығының башқару, башлығы мен башлық орынбасары болып істейміз. Енді профессорымыза, бұрынағы жылдары ғалымдар тарапынан мына түркі халықтарының тарихында олқылық, кемшілік көп деген пікір айтылды. Бірақ сондықтан кейінгі жылдары Әзербайжан, Қазақстан, Түркия, Қырғыз елінің ғалымдары бірігіп, Түркі академиясы шаңырағының астында ортақ түркі тарихын жазып шықты. Осы бастаманың маңыздылығына тоқталсаңыз. Тұра. Біріншіден бұл совет түзімінде осы жерде қазақтарға айрым тарих жазып берілді. Өзбеклерге айрым, оларның ортақ бір тұтас тарихлеріні бір шекеге итіп, оларға фақат кейін қазақ тарихи берілмеді, Қазақстан тарихи берілді. Өзбеклерге өзбек тарихи емес, Өзбекстан тарихи берілді. Бе о жердегі түркі халықтарының тарихи берілмеді. Бұл қазір болып, демек, тәуелсіздік дәуірінде Совет Итфақы емірілеп, орныға тәуелсіз Қазақстан, Өзбекстан болғанда, қазір ғалимлері, қазақ ғалимлері, өзбек ғалимлері, Әзербайжан ғалимлері, басқалар, қазір үшін түркі халықтарының тарихын жазып отырырлар. Ве бұл зерттеулерде көрділер ки, бұларының бір тұтас тарихлері бар, тамырлары бір болып келген. Кейін бұл, фақат 70 жыл бұл совет дәуірінде ұша үзіліп тұрғанды. Фақат кейін қазір қазақлар дейлік өзбеклерінің тарихыны, өзбекләр болса қазақларының, қазақлар әзербайжанлықларының, Түркия, Қазақстан тарихыны өргеніп жатыр. Бұл қазір мектеплерде бұл тарих берілмей жатыр. Бұл үшін әр кім өз тарихыны аз кіне біледі, бірақ қазір болса бұл халықаралық Түркия академия жасап берген тарих сабақ кітабы бұл барша түркі ғалымдарының біргелікте жазып жазылды. Кейін о жердегі өтмештегі қаталықтар шетке шығарылып, шын ғылыми мәліметтер қойылды. Ондай ойлаймын ки келешекте бұл жер жүзіндегі барша түркі халықтар олар өздерінің интеграциясы да өз бір тамырдан келгенліктеріне жасы өргеніп қаладылар. Түркі халықтарының рухани интеграциясының болашағы қалай болады деп ойлайсыз? Мен ойлы фікір қыламан ки келешекте жақсы болады. Чүнкі жақсы қадамлар, жақсы ішлер алып барылы япты. Айныкса Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевның бұл рухани мирас деген маңызда бұл қазақларының өз қазақ руханиесі мирасы білен жақсы өргеніп,
Унда даму жолунуң алып баруына көп маңызды хисе кошуп койду. Ундан бул келечекте бул Түркий халыктар өз тарихилеринин жаксы өргөнүп, чүнкү сиз экономикада башка жерлерде өсүшүңүз болады. Ама руханий жааттан дамууңуз, өсүшүңүз жаксы болмаса, унда о экономик өсүшлөрдүн көп бир пайдасы болмайды. Şu себептен bu ruhani miras ve bu yolda milli ang sezimnin demek örgenelişi öte mühim turadı. Çünkü Sovet devrinde bilesiz Kazaklarının, Özbeklerinin öz ulduk angını yok atıp bir Sovet kişisi yaratı proyekti vardı. Uşa peyde ben de doktorluk disertasyamını yazadım. 70'li yıllarda Kolombiya Üniversitesi'de. O yerde ben istegen Kolombiya Üniversitesi. Kolombiya Üniversitesi New York'ta. O yerde menge bergen demek takırıp şuydu. Bu Kazak poeziyası da, Kazak prozası da, bu Kazak yazmışları, bu Sovetlik ideyanı kanday kılıp bu ulduk ang bilen kosup koyu yaptılar. Ben onlarını örgenip çıktım. Onda bu Muhtar Avezov'nu, Abay Jolu'nu romanını okup gördüm ki o roman 50'li yıllarda öte mangazlı rol oynadığın Kazak angının küçeyişi için. Keyin ben Dihkan Dostcanov, ondan aldın bu 30'lu yıllarda Mağcan Cumabayev, Mirjakup Devlatov, onların örgenip bu demek Stalin tamamından atıp öldürülgen Kazak akınları, Kazak povestleri demek Kazak angını Uşa Sovet devrinin algaşkı çağları da cüda yakşı caratı bergendiler. Siz jana ruhani jangru deyip kalınız. Michigan'da oturgan men Türk alemdegi jañalıktarga üneme kulağıñızı türüp oturatın çıkarsız. Osıdan eki ay burun Prezident Nazarbayevtin makalası çıktı. Hazır Kazakstan halkı ruhani jañruga bet burdu. Sonda 2025 yılga deyin bizlerde latın alpini köşü meselesi köterildi. Бұл әрине түрк интеграциясын нығайту жолындағы үлкен бір қадам деп санаған дұрыс. Сіз енді ғалымсыз ғой, шетел көзқарасыңызды білсек дегенбіз. Латын әліпбиіне көшуде біз нені ескеруіміз керек? Қандай қателіктерге жол бермеуіміз қажет? Bu şeyini eslep öteylik Latin alfabesine ikinci red ötemiz. Çünkü birinci red 26. yılda barça Sovyetlik ittifakı da bu barça Türkiye halklar fakat bizim Orta Asya emez Yakutlar, Çuvaşlar barça Türkiye halklar bir alifbada, Latin alfabada yazıp orada 11 yıl. O 30. yıllar ortası gekeyin. Fakat Türkiye hem 28. yılda 2 yıldan keyin öttü. Keyin Moskova gördü ki bu Türkiye bilen bu Sovyet'teki Türk halklarının alfabeti bir olup kaldı. Aha. Bunlar korkup keyin Türk halk alfabetini Kirilitsa'ya ötkezdiler. Uşanda nime kıldılar? Latin hemmesi de ortaktı. Fakat Kazaklarga ayrım Kirilitsa verildi. Özbeklerge başka, Tatarlarga başka, Azerbaycanlık, Yakut, Çuvaş, Altay her birige birbirinden ayrım kirilitsalar verildi. Fakat hazır ki devirge bizge gerek, fakat Latince'ye köşü emez. Bir ortak Latince köşü gerek. Ortak Latin. Ortak Latin. Onda barca o zaman Kazaklar Türkiye'de cariyalangan kitaplarda gazetlerini okup çıkabılır mümkün. Keyin Kazaklistan'da çıkanlarını ular okup mümkün. Şu alfabetler bir bolsa. Bu Kazakça bolup dursun, Özbekçe, Kırgızca til bolup bolsun ama alfabet bir bolsa birbirini okup tüsüne alabilediler. Onun için bu hazır Nazarbayev'in hem Toru Çilgen hazır komisyon tüzeledi. Onda Darhan Kıdırali bu ulduk Türk Akademisi'nin bastığı menge aytıp verdi ki Nazarbayev aytkan ki şu biz kanday katasız bir Latin alfabetine köçüşümüz gerek. Yani Darhan aytıp verdi şu barça Türk halklar tüsün edgiyen bir Latin alfabetine köçeylik. Jalpı angırsanız makalanın negizgi özegi bu ulduk sananın jangırtu, koğamdık sananın özgürtu. Енді 70 жыл тоталитарлық езгінің жалпы кеңестік идеологияны миға сіңірген біздің халық үшін ұлттық сананы өзгерту бұл қаншалықты мүмкін дүние? Ұлттық сананы қалай өзгерту керек деп ойлайсыз? Қазір әмі үшін айту керек мен, чүнкі совет дәврінде мен
bir zertaf alıp vardım. Barça Kazakistan, Özbekistan'da kanday siyasi Sovyet ideolojisi doğrusu da barça gazetelerde okup çıkardım ben ularda. Şunu gördüm. Sovyet İttifakı cemirilgen çağda Kazaklarının fakat 30% Kazak dili de söyleşi alabilirdi, 70% Rus dili de. Hazır o özgerdi. Hazır benim esimge görünce belki hata kılışım mümkün. Hazır 70% öz Kazak dili de söyleşi aladı. 30% hali Kazakçanı söyleşi almaydı Kazaklar bulup. Fakat bu cahsı bir de bu. Ama hazır bu Nazarbayev köz koygan ve aytıp yüzürgen uşa ruhani miras torusu da ister kademler hazır bu üçüncü integrasyası bulup icatır. 25. yılgaca öyle kılaman ki Kazakistan'da hem 99% Kazaklar Kazak dilini keyin uşa nime bolduk Kazakça sözleşe almagan Kazaklar da Sovyetlik idiye küçeyip vardı. Ularda o Kazaklık an küçsüzlenip kaldı. Hazırki devirde bolsa Kazak angıga hem emniyet verip çünkü Kazak dili de sözleşesiz ama Kazak ulttuk mirasını hem bilu gerek. Çünkü o mirasını bilmeseniz fakat Kazakça sözleşten köp bir nerse çıkmaydı. Onun için bu bunda yıklaman ki Nazarbayev demek çizip koygan bu yol cüda cahsı bir yol. Bu fakat Kazaklar için emez. Özbekler için hem Azerbaycanlıklar başkalar için hem cüda cahsı bir ideye bulup turup kaldı. Cahsı. Siz şehirlerdeki Türkistan ideyasını zalpı zirtte bir jügen cansız. Kalay uzı hazır. Türkistan ideyası, Türkistan avtonomiyası, Mustafa Şokay sekildi bizim yol başlarının yenbegi kanşalıkta zirttelgen. Kanday da bir tın direktör var mı? Doğru. Fakat bir özgeriş var uşana aytaylık. Hazır bir Türkistan ideyesi var. Fakat bu ideya Kazakistanlı, Özbekistanlı, Türkiye'ni jok atıp bitte Türkistan jaratu yemez. Bu Kazaklar Kazak bulup durup, Özbekler Özbek durup fakat bunlar ortak ruhani miras bulup Türkistanlı demek birge aladılar. Fakat bir de Respublika olmaydı, bir Türkistan Respublikası. Belki bu İsmail Gasprinski tercüman Privotçuk gazetesini çıkargan 1870-83. Yıllarda belki mümkünçiliği vardı. Fakat hazır 70 yıllık bir Sovyet devrinde bu Kazak angı, Özbek angı, Kırgız bunlar küçeyip vardı. Hazır yana bir katalık iş kılmayla Türkistan angını keltir için bunlarını biz yok kılamız degen ideye türüz emez. Bu Kazak Kazak olup turadı ama bile de Kazak'ta hem uşa Türkistan işi de. Demek Türkistan bir nemi Avrupalık demek integrasya bulacaktır Avrupa'da. Demek uşan da biz Türkistan'daki Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan bunga Taciklerine hem köşücün Tacikistan'da üçten biri Özbek cesaydı. Kırgızistan hemmesi demek bir ekonomi, ekonomikalık keyin ruhani bir milli an bulup turadı. Ama bu Kazaklı, Özbek'in, Kırgız'ını jok atmaydı yani bir ideye boladı. Profesör Mırza, siz Mağjan Жұмабаевтың 25 өлеңін ағылшын тіліне аударып, жинақ қылып басып шығардыңыз. Соңғы сұрағым болсын. Жалпы шетелдегі қандастардың, мына біздің зиялыларды, Абайды, Мағжанның өлеңдерін жалпы оқи ма? Тұлғаларымызды тани ма? Құлшыныстары қалай жалпы? Әлбетте, соңғы бетлерде бұл біліп алғандардың саны көбейді. Чүнки Мағжан şunu айту керек. Bu barça Orta Asya'da iki şong akın bolgan. Biri Kazaklardan Mağcan, Жұмабаев, Özbeklerden Çolpan degen. Bu ikisinin lirikası cüda küçük. Yani bütün bir şey aytayım için 5 asırlık bütün Kazak poeziyasını, Özbek poeziyasını ortaya koyun. Bu Mağcan dek başka akın yok. Cüda zor. Onun için bunu dünya biliyor gerek. Ben ama onun için hareket kıldım ki dünya bu Mağcan'ını bilmese onu da köp yok adadı. Çünkü Mağcan lirikası lirika olup cüda güçlü bir lirika. Uşanım ben köp sevip aytkan kendi Mağcan'ını bilesiz Türkistan poemisi var. Türkistan iki esigi koy. Türk'tün besigi koy degen şeysi var. Cüda güçlü. Demek bunlarını bizden caz ufaklarda hem Mağcan'ını caksı bile o gerek. Kendi Mustafa Şokay bolsa o kişi Türkistan otonomiyesi Alaşorda'nın başlığı olup
жүрді. Кенчелет четелерде Жас Түркістан журналіне 10 жыл шығарып болды. Оша Түркістан идеясы уларның һәм ойлаган, демек демократик бір şey болады. Онда демек қазақ, қырғыз һәммәсе бірге бір тең болып, бір-бірге тең болып бір Түркістан идеясы демек біздерді бірлестіру деген бір ортак интеграция шесі күшті бір негіз болып қалады. Айтқаныңыз келсін. Рахмет, профессор мырза, Елордада форумға орай келіп, сәті түскеніңізді ұлттарынаға да арнайы келгеніңізге сізге рахмет айтамыз. Мичигандағы түркі бауырларға сәлем айта барыңыз. Рахмет, менің сізге көп курсан болып қалдым. Сіздің тыңдаушыларға өз демек туйғыларымды айтып беремін. Көп рахмет, көп рахмет. Қадірлі көрермен, бүгін бізде бас тақырыпта мейман болған ақштың Мичиган университетінің профессоры, түркітанушы Тимур Қожаұлы болатын. Зейіндеріңізге рахмет.